Ол үшін аптаның басын енді кереметтей мүмкін жаңалық бар шығар деген оймен өткенде бір ренжіп кеткен үміткері бар. Диастан бастасақ бәлде? Әлде? Жоқ. Тағы да бір ренжіп келген үміткеріміз бар, бірақ кімге екенін білмедім. Ақбота, ортаға келсең. Na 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 Бізде жақсы, сенде жақсы болса. Ты жақсы деген сияқты ғой. Қандай болып отырсың дейсің? Әдемі болып құлпырап кетіпсіздер. Я, демалыс шағады ғой бізге. Демалы, барлығын жиыстырып, өзіміздің отбасымыздың жанында. Осы күн болғандан кейін отбасымызбен болғанымыз рас. Енді үміткерге саған келсек, үміткермен жолығу, кездесу, әңгіме дүкен болып жатыр ма? Ернар мырза қалай қысқасы? Өзі келсе? Өзі келсе, сол кезде ашылып айтасыздар ма? Ай, осындай әңгіме ұнамайды да бізге. Жақсы, Ернар мырза келсе, келіңіз. Ернар мырза, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Жақсы, өзіңіз. Көңіл күйі жоқ сияқты, ренішіңіз бар сияқты. Жоқ, жоқ, ешкімге реніш жоқ. Жоқ, бірақ көңіл күйде отқан жоқпын. Оның себептері бар. Жалпы жұма күні шыққаннан кейін қандай қаралы хабармен кеткенімді редакцияға айтқан болатынмын. Иманды болсын. Сосын мен жоқ кезде мында бір үлкен даудың басы басталған екен. Мен жоқ кезде жабылып қалған екен да. Соған сәл-сәл наразы болдым. Рұқсат болса мен қазір сөйлеген кезде ешкім бөлмесе, одан кейін мен тыңдайын деген бір кісі. Ошақтан шыққаннан кейін сондай хабар естіп сразу қаланың сыртына шығып кеттім. Осы жексенбі күні сол жақта болдым. Көңіл күйім болған жоқ, өйткені жылына бір жылда сондай екінші рет қайталанып тұр. Менде қатты думкаға түсіп кеттім жалпы. И сосын келген кезде телефонды қарасам үлкен хаттар жазып тастаған, осылай осылай деген сияқты. И мынандай нәрсе айтқым келеді да, осы жерде отырған бір жігіт жалпы ағамын деген кезде арқасын жартып тұрып айғайлайды ғой. Бір қызды көтеріп тұрып қалың көрерменнің алдында, менің туысқандарымның алдында қызық болдың, қызық емес дейтін. Сен кімсің? Әулиесің бәлі, осы жерде отқан патша ма едің? Или сан біреу, сұрау, осының сұрау болмайды деп ойладың ба? И мында отқан жігіттер, әшінде ағамын дейсіздер, ә, осы кезде бір басу айталатын жігіттің болмағанда қатты қарным ашып кетті, осы жерде Сержан ағаны өзінің пікірін айтқан болатын. Осы жөнінде қатты наразы болып келдім, осыны шешуге келіп тұрмын негізі. Жабылу күйінде қалмауын сұраймын негізі. Көтеру үшін келіп тұрмын осы тақырыпты. Иә, жақсы, сіздің ренішіңіз әрине орынды, Шерхан. Сөйлеуге рұқсат па? Иә, рұқсат. Рахмет. Қайырлы күн енді қазақ елі барша. Бұл тақырып бір жабыла қоя ма десем, жабылмай жатыр. Қалай жабылды? Арты қайырлы болсын бауырым. Әмин. Енді иманды болсын. Сенің жаңа патшасың ба, сен кімсің деп сұрақ қойдың ғой. Мен ешкім емеспін. Мен де пендемін барлығы сияқты. Сен де маған ешкім емессің, бауырым. Иә. Бауырым, мен сөйлеп жатқанда жағаласпаймын деп айттың ғой сен. Сол үшін мен саған айтып жатырмын. Ол тема Ақбота екеумізге қатысы бар болды, дұрыс па? Ол нәрсенің қозғалуына, сен ол тақырыпты қайта келіп менің бетіме басатын, сен кімсің деп саған сұрақ қойдым. Ой, сен кімсің? Мен таңсықта жүрген баламын бұл мен. Сен таңсықта жүрсең, мен ол жерде ол қыздың тарапына қарасай. Сен енді бұның ағасы жоқ жігіт ретінде мен жауап беремін. Менен спрос аласың ба? Сен жаңа не айттың? Тыңдаймын, сендерді сосын дедің. Мен сенің сөзіңді бөлген жоқпын. Енді мені бөлме. Провокация берме, дұрыстап сөйлеу. Сосын Ақбота мен бұрын арақатынаста болған адаммын. Ол туралы барлығын білем. И ол мен туралы барлығын біледі. Сол жерде сондай бір пик болды, жарылу керек болды. Себебі біз екі айдан бері ешқандай талқыланбаған нәрселерді сөйлеспеген болатынбыз, и жайбарақат жаппаған болғаннан кейін біз просто сондай жағдайға жетіп қалдық. Ол болу керек ситуация болды, болды сол кезде. Жоқ, енді сен одан кейін, бауырым, кеше мына диванда отырып
Көрдүң, дұрыс па? Көрген жоқпын. Көрмедің ба? Көретіндей болған. Сен жабылып кетті деп жаңа айттың ғой өзің аузыңа. Маған жазды, жабылып кетіпті деп мен сұрадым, не болды? Я, жабылып кетті ғой ол нәрсе. Жабылған жоқ ол тема. Сен қызықсың, сен сәл сөйлеген кезде фильтр қойып сөйлесе, бауыр, мен тұрсқандар көріп отыр. Не деп? Мен не деп айттым ол қыздың тарапына? Қызығыңды көрдім, қызық болдың, қызық емессің деген не әңгіме ол? Маған сұрақ қойылды ма сол кезде? Мен соған жауап бердім. Болды. Сен вообще шайып кеттің. Қараңыздар енді. Ол нәрсе адам баласына по-любому ең бірінші жаманы өтсе дұрыс па? Дұрыс. Көрін қалың көрімен қарап отыр. Маған жазып жатыр. Туысқандарым жоқ, не айтып отыр ана болдыр деп. Балдар жазып жатыр. Ше қатты намыстанып кеттім шынымен керек. Или жоқ, бұның сұрауы болмайды дедім. Ағасы, мен ағасы ретінде, мен қазір таныста жігіт ретінде мен жауап беремін. Чо там? Мен саған былай айтайын. Сен жауап беремін дейтіндей. Жауап бере бер, бауырым. Мен сұрап болғанмай қой, бауыр. Мен қайда барамын, сен қайда барасың? Конкретно айтайын мен саған. Сен бауыр маған тонын көтерме, сен маған ешкім емессің біріншіден. Ешкімнің бұл жерде мен ешкімге айтқан жоқпын, ешкімнің мына жерде ананың сұрауы бар, мынаның сұрауы жоқ деп мен ешқандай ешкім. Сол үшін аузыңа фильтр қою керек еді. Сен емес, бауыр маған фильтр қойдыратын, сен артық кетпе. Мен саған тағы айтамын. Мен саған любезно сөйлеп отырмын. Жоқ, не істеп аласың? В смысле, не істеп аласың? Прямом смысле. Мен саған бірдеңе істеймін дедім ба? Жоқ, в прямом смысле, не істеп аласың сен? Құрметті нелер, жалпы ата-ана қойып отыр, я? Ата-анамнан бірінші кешірім сұрағым келеді. Осындай кейіпте келгеніме, осындай тонмен сіздерден кешірім сұрағым келеді. Жалпы мына жерде цирк ұстайып деп төбелескім, сыртқа шығып сөйлесіп қойсақ бола ма? Қазір ма? Иә, в целом. Жарнаманы күтейік, ыңғайы келсе, я, өтініш. Екеуіңізді сабырға шақырамыз. Шерхан, Ернар. Оңай емес, мен түсінемін. Енді Ернарға да сөз келеді, туған туыс ертең мүмкін. Ернардың болашағы Ақбота шығар, я, кім біледі? Сол үшін де Ернарды түсінікпен қарайық. Әмир ханым, кешірім сұраймын сіздерден. Салам алейкум, саламатсыздар ма? Ернар, қош келдің бауырым. Сен одан алдында қолдап кеттің ба? Дәл қазіргі сәтте былай көзқарасым сәл ауысып жатқан сияқты. Өткені сен қазір Шерханға еу меу деп дікендеп отырсың ғой. Ол дікен дегенің біраз дұрыс емес. Сен таныстың алаңына келіп тұрсың, дұрыс па? Танысуға келдің. Разборкаға келген адам ұқсап отырсың да. И содан кейін сен бұған фильтр қойып ал, анау мынау деп жатқаның. Сен сондай Ақботаға жаның ішіп ашып баратса, сен Ақботаның аузына фильтр қойып ал да, одан кейін айтпайды. Сіні түсін ба мені? Мені қа тыңдап ал. Мені тыңдап аңдар Шерхан қазір. Мен қазір кішкентай болып сендерге ақыл айтып жатқаным жоқ. Енді көп сөйт бөледі ғой мен кішкентайсың, кішкентай. Бұл менің өз көз қарасым ретінде қабылдаңдар да. Просто өздерінің отношенияларын бірінші реттеп ап, содан кейін не болғанын сен өзің эфир көрмедім деп әңгіме айтып отырсың, дұрыс па? И біреу айтқаннан әңгіме айтып отырсың. Бірінші көріп алу керек еді, нақтылап шешіп алу керек еді. Түсінесің ба? Содан кейін әңгіме айтсаң жарасады. Енді қараңыздар, сендердің орталығында қандай екенін білмеймін, жалпы менің ортамда ол нәрсе туралы айтылатын, сол нәрсе айтылған кезде үлкен спрос болады. Сенің понятияңда қандай екенін білмеймін ол. Таныстық жалғасын, жалғаспасын, жалпы Ернар бауырым, қош келдің бір минутке. Қандай сенің понятияң сонда? Қандай понятие туралы айтып отырсың бауырым? Сен Ақботаның мын жақта жүріп жүрген жігіт емессің, бір күйеу емессің, мын жаққа кеп неме салатындай. Ол Шерханмен араларында әңгіме болды. Бұл нәрсе бұл жерде ашылу керек болды, бұл жерде шешілу керек болды, бұл жерде шешілді. Сен сол кезінде айта алмадың ба? Қазір кеп әңгімеңді айтпай ақ қой. Мықты болсаң сол кезде қалаға келдің ба? Шерханға звондап сырт жақта жігітше сөйлесетін едің. Сен конкретно мына жақта эфир ойнатып отырсың бауырым. Мен не айтып отырмын? Сен тыңдап отырған жоқсың ғой деймін. Мен айттым, жұма күні кеттім ба? Жексенбі күніне дейін сол жақта болдым. Сен ойлансай кішкене, мен жақыным өмірден өтіп отырғанда мен мына жаққа келіп жүремін ба? Сәл кішкене парқына барсаңдаршы жігіттер. Мына жерде сен үйтіп қатты сөйлемей ақ қой Шерханға қарап. Түсін ба? Сен айтпай қойшы маған. Түріңді тыржиты, бүйтіп қатты сөйлемей ақ қой, түсін ба? Жоқ, сыртқа шыққан сөйлесеміз. Сен бірінші Ақботаның аузын жауып алды. Сен жұптай емессің, ол сен қабылдағанда жоқ. Әлі таныстық алаңындасың сен. Шерханға бұл жерде бұл бірінші еркек емес, есім деп айтты. Бірінші. Құрметті. Содан кейін бұл ашыланып кетті. Құрметті қатысушылар, құрметті біздің үміткер. Былай жасайық. Бәрін түсініп тұрмын. Арт қайырлы болсын, сізде ашу бар, сәл ыза бар, бәрі түсініп тұрмын. Намысты жігіт екеніңіз, характер бәрі бар екен түсініп тұрмын. Жігіттер, сендерде де ашу бар, бәрінде бар. Былай жасайық. Сөйлесеміз, ақырындап бір-бірімізге түсіндіріп, ерексіп емес, түсіндіріп, дұрыс жағынан жақындап. Сөйлеспейміз, қазір тақырып жабасыламыз, хорошо? Не дейсің, Шерхан? Енді мен айтайын енді, я, дұрыс қой. Досым болғаннан кейін сөйтіп жатқан шығар, бірақ керек емес, жарайды. Жаңа өзі де айтып жатыр ғой, енді ашуландым, мен бұндай менің понятияма сай келмейді деді ғой. Жарайды. Сен Ақботамен сөйлестің ба сыртта осы тема туралы? Сөйлестің ба? Сөйлескен жоқсың, иә? Міне, сен өзің айттың ғой жаңа, бауырым, парқына бармай жатып не айтып жатсыңдар? Сен бірінші бауырым, парқына бармай жатып бізге не үшін әңгіме айтып жатсың?
Ақбота мен сыртта сөйлесіп, Ақбота, я, мен туралы жамандаса, Ақбота, я, бұрын ол маған үстіп айтты деп екеуің шешіп алып, сосын барып келіп әңгіме айтсаң. Енді қара, базар жақ қат сөйлейді шығар, базар жақ өз сөзі үшін жауап бере алатын қыз шығар, кейде артық айтып қояды шығар, бірақтан бұл қыз баласы ғой, көңіл деген нәзік нәрсе, әйел бұл, жаратылысы, табиғаты бөлек, сен қатты ауыр айттың сол кезде, мен қарадым сол атырыбігін, андай түрінен білдірмесе де ішінде бұрия болып жатқан байқадым да. Альмира хан. Енді сол нәрсені мен көргеннен кейін эмоция үстінде айтқанымды және мен сол кезде орындықта отырған кезде де айттым. Мен өздігімнен шығарып атсың уже деп. Мен бір рет емес, екі рет ескерттім. И ол кезде эмоция үстінде шықты ма? Сосын мен ертесі күні келіп Ақботаның алдында мен де басымды салбыратып кешірім сұраған болатын. Егесіне ұмытып кетпесең, сен айтып жатсың халықтың. Мен сол халықтың алдында өз қателігімді мойындап, мен кешірім сұрап жауап тастаған болатын ол теманы. Негізі біле білсең. Бірақ Шерхан жігіттер Ернұр Мырзанқы, былай кегенде жігітше қарасақ, дұрыс қой, бірақ қорғап, кеп сұрап атқаны. Енді ашумен кеп тұр, түсіндіріп айту біздің міндетіміз біріншіден. Бірақ жігіт ретінде енді қорғап, сұрап, қалай болды, не болды дегені ол орынды. Енді солай орынды, мен Бауыржан Мырза, мен әлі ашуланып, жүр мен сені сыртқа сөйлесем деп, мен әлі артық кеткен жерім жоқ. Мен түсіндіріп айтып жатырмын, әлі де өз өзімді ұстап отырмын. Иә, солайынан эмоцияға берілген жерде ол ешқандай ақыл болмайды. Мен оны біліп тұрмын. Сол үшін де саған айтып жатырмын, бауырым. Мен тарапымнан бір, мен танимын Ақботаны, дұрыс па? Сенен жақсы танимын. Иә, мен ол кеше кездегі, сендер бірақ маған аузыма келіп, Ақбота бір, сен бір фильтр қоя алмайсыңдар. Негізі, ешкімнің аузына біреу бар фильтр қоя алмайды. Өз өзіңе қойын керексің ғой сен. Мен саған соны айтып отырмын, бауырым. Мына жерде эмоция үстінде айтылды ма? Мен ол үшін кешірім сұрап тастағанмын деп айттым. Шерхан, менің ойымша Ақботаны мен сенен жақсы танимын, Ақбота мен үшін ерекше жан болып қалады деген сөздерді мүмкін айтуды қысқартасың. Өйткені жаныңда Зарина отыр, Ақботаның жанында Ернар отыр, халық көрермен, иә біз. Сенің ішінде әлі де бір қалған қимастық бар екен деп мен түсініп қаламын сенің дәп сол сондай сөздеріңнен. Және де өткендегі айтылған сөздерде бір қимастықтың бір көзімен айтқан сияқты болып көріндің. Ол меған көрінді, солай көрінді. Одан кейін қатысушылар, жігіттер, Тимур, Қасымхан, Ерасыл, егер де бір қандай да пікір айтқыларыңыз келсе, досым, інім, бауырым емес, объективті пікір айтып үйренсеңіздер. Өйткені сіздерде жігітсіздер. Сіздердің де ашуларыңыз бар. Сіздердің де егер сүйіктілеріңізге немесе бір жандарыңыздағы таныстықта жүрген қызға дәп солай біреу жекесіне өтіп, абыройына нұқсан келтіретін бір сөздер айтса, сіздер өздеріңізден Ернардан бетер шығар едіңіздер деп ойлаймын. Сол үшін де жігітті жігіт түсініп, қызды қыз түсініп, объективті пікір айтып үйренейік. Ләззат ханым. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіз Ернар. Сіздің істеп атқан қылыңыз дұрыс өте, осы бастан қорғап атсыз. Жігіттер, сендерге айтарым, Ернар сияқты болып алыңдар, бірінші Ернарға шаба бермей. Сосын Шерхан, сенікі вообще ұят деп ойламайсың ба? Бұрынғы Ақботан берген сыйлығын Заринаға берген қалай кетті? Не айттың? Алдыңғы сезондарда білесің ба сен, Ақботаға бермедің ғой сыйлық? Иә. Енді соны Заринаға беріп, еще Зарина ұялмай алып отыр ғой, Ақботан бұрынғы подаркісін. Ұялмай болғанда. Өткендегі ақ анау пакет ше, ішінде сендер... Артық емес, мен көргенімді айтатын, көрмесең. Ләззат ханым, кішкене түсіндіріп айтайық, иә, толығырақ. Шерхан Заринаға сыйлық берді жұма күні. Иә, шатаспасам. Иә, иә. Жұма күні сыйлық берді, үлкен ақ сөмкеде болды. Сый құрмет. Ақ сөмкеде білдірді. Ол сыйлықты түсінбедім, қайдан алды? Ол сыйлықты алдында Ақбота мен қарым қатынасты жүрген Ақбота Шерханға берген ішінде жайнама. Ішінде жайнама, тәспихі бар, иә. Мен бағана Заринаның стористарынан көрген болатынмын. Сол алдын Ақбота Шерханға берген ғой, енді Шерханға өткенде Заринаға беріп жатыр ғой. Жоқ, енді ондай сыйлықтар көп қой, мүмкін басқа түрі шығарып, Шерхан өзің түсіндіріп кет, енді ондайың жоқ еді ғой. Мен айттым ғой өткенде, Ләззатта кішкене бірдеңе бар. Негізі мен айтайыншы, бір нәрсенің байыбына бармай жатып сен де айтып отырсың. Сен сол кезде менімен бірге отырдың ба мына жерде? Отырған жоқсың. Шерхан, сен мені кімсің кемсітетін? Ақбота бар деген жоқпын. Кемсітетін кімсің? Аузыңа қарап сөйле, сен біріншіден жасқа қарап ал. Сен үлкен сыйлап біл, қыз сыйламастан бұрын үлкенді сыйлап біл, түсіндің ба? Онда 200 сыйман вообще айтпа қой. Неге сен маған басын айтасың сен? Маңдайың жарам отқа деп түсіндің ба? Міне, қыз баласының, 40-қа келген қыз баласының көрсетіп отқан. Шерхан, сен де провокацияға шақырмайды. Мен провокация емес, ашығын айтып отыр. Сіздер сонда, мен Альмира ханым, мен вообще түсініп отқан жоқ. Жоқ, кемсітіп отырсың ғой енді. Бір мақсаттарыңыз, әдейі айту ма сол нәрсені? Неге сіздер қыз баласының аузын жаба алмайсыздар? Жоқ, ол не деді, саған артық бірдеңе айтты ма? Маңдайын жарам, анау, мынау өткенде отқан анау. Оның алдында не үшін сен бірдеңесі бар деп, оны ауытқуы бар деген сияқты әңгіме. Айналайын, мен сендерге айтайын.
мен деп отқан жетім емес, маған үйт, мен тарапыма артық кетпеңдер. Екіншіден, Ләззат, сен ол кезде менімен бірге отырған жоқсың. Иә, бізде құрметті көрмен жарнама, жарнамадан кейін ары қарай жалғастырамыз. Ол сыйлық кімдікі, барлығын білеміз. Құрметті көрермен жарнамадан оралдық. Ләззат ханым, я айтатын сөзім бар дедіңіз. Я енді мен сіз нәзік екеніңіз есіңізде сүрдіңіз. Я нәзік, сіз айтып қойсаңызшы, аразды ұмытып кете беремін нәзік екенімді. Енді нәзігімді сақтап қайтадан былай айтқым келеді. Негізі еркек адамды былай сыйлаймын. Еркек адамды сыйлау керек, бірақ сыйлайтын еркек болады, и сыйламайтын еркек болады. Оның несіне байланысты жаңағы, как называется, действиясына. Я әрекетіне. Былай айтқым келеді, Шерхан. Бұрын апаларымыз еркектерді жоғары санап төрге шығарған еркек қой деп. Қазір мен өзімді үлкендігін білдіріп сені кешірем. Кешірім сұрайым. Үлкен болсаң кішік бол дейді. Ұлық болсаң кішік. Я ұлық болсаң кішік жаңағы. Вообще мен үлкен болып сені басым иіп кешірім сұраватым, артық кетсем. Бірақ келесіде сен олай сөйлеме маған қарап. Бірақ одан кейін жаман болып кетеді. Осы бастан айтам, жігіттеріңе барлықтарыңызға қатысты. Үлкенді үлкен деп сыйлаңыздар. Орындарыңызды біліңіздер. Кім қандай болса да сендер не имеете право. Сол үшін Шерхан келістік па? Келесі олай қайталанбасын. Болды. Так, осы жерде мен бірдеңе айтып кетейін, я. Әрине Шерхан тарапына негіз қыздарға қат сөйлегені ол дұрыс емес та. Вообще қарайтын болсақ негізі. Бірақ Ләззат ханым, сіздің айтып отқан нәрсеңіз, бірінші байыбына барып жетіп алыңыз да. Ол подарканы менің өзіме жеке алып берген Шерхан. Көз алдымда мен заказ беріп отқанын көргем. Мен мамама жайнама сал жеріңіздерші дегенді естіді. Содан осындай саған бергім келіп жатыр деген сияқты айтты. Бірақ қай күні беретінін айтқан жоқ та. Осындай студияға келіп алып келді. Оны менің өзіме арнайы жеке алып берген. Сосын тағы бірден айтып кетейін, Ләззат ханым, сіз эфирде Шерханға үнемі атыласыз, жаман қып көрсетесіз, бірақ мына жерде отырған кезде қасымда Ақтолқын бар, Аяна бар, көріп тұр. Шерханға келіп арқасын ұстай бересіз, маған Шерхан андай қаратып алам, өзім адам болса, Шерханға мен сияқты фигурная қыздар ұнайды, Шерхан вкусында қыздармен. Дәл осы сөздерді айтты, Аяна, Ақтолқын ол нәрсені нақтылап айта алады. Көз алдымда мені тұр деген жоқ, екеумізде таныстық болып жатыр деген жоқ. Мен көрінбей тұрмын ба деп сұрадым даже ше. Тағы да жалғастырып жатыр. Солай жасай береді, Шерхан қашады ол кісіден. Ар жет, маған жоламаш деген сияқты айтады, мен сенен қорқам дейді. Бірақ осы нәрсені эфирде басқа жағып кеп көрсетеді да. Шешіп алыңызшы осы нәрсені, жасыңыз келген. Зарина, Симан, үйретпей ақ қой, как себя я буду вести. Сіз нәзіксіз. Сен әлі әйел емессің. Керек болатын болса қаратып аламын. Керек болатын болса жазада қарамаймын. Былай негізі Шерхан інімдей көре, мен ондай ешқандай сезім жоқ. Сен өзіңді просто дұрыс көрсете алмайсың да, сен еще білесің ба? Сен өзіңді тоже керек емес эфирде былай и сыртына былай. Өзің отырып алып ұрсасың ғой. Не надо өтірік, не өтіріктен былай майысып. Түсіндің ба, Зарина? И маған не учи, как себя вести. Сенен сұрамаймын. Жақсы, рахмет. Енді қатысушылар, менің ойымша Ақбота мен Ернардың таңсығына қарай көрсек, иә. Одан кейін бұл мәселеге ораларымыз. Ақбота, енді кездесу болды ма, болмады ма өткендегі енді? Ернарда бір түрлі жағдайлар болды деді. Кездесу болған жоқ. Себеп десеңіздер, жұма күнгі болған ситуациядан кейін маған қатты ауыр болды. Ешкімен сөйлескім де келген жоқ. Содан кейін кешкі сағат 11-ге қарай Ернар жаға жерген болатын, мен бармын, мен қасындамын, осылай осылай деп өзінің жігіттік сөздерін оқыдым, айтып берген жоқпын, жауап қатқан жоқпын. Содан соң сенбі күні тағы да жазыпты, неге сен осылай игнор етіп отыра бересің ба, жауап берсей деген сияқты. Оны да оқыдым, жауап берген жоқпын. Жақсы. Кездесу болмады деді Ернар мырза, сенді жаңағы досыңыздың жағдайында жүрдіңіз. Ақбота, негізі сол мәселеге қайтадан оралсақ, егер де Шерханның Заринаға берген сыйлығы ол сенің Шерханға берген сыйлығың емес қой, өйткені сенің де жауабыңды алып алайық, одан кейін көрермендер бізге баса көктеп жазып кетпес үшін. Әлде ұқсас па, оны да айта кетсең. Қазір мен айтқым келіп тұр, негізі мен жайнамаздың түсін өзім таңдап алған болатын, жасыл түсті пайғамбардың сүйікті түсі деп. Сонымен түспа түске қағаны өзімді де кішкене таңғалдырды. Бірақ енді... Демек, сенде де сондай ой бар, я? Менің берген сыйлығым еді деген сен. Енді мен айта кетсем, менің бұрынғы кездегі эфир біткеннен кейінгі заттарым,
полностью кийим барлыгын мен берип жиберген болатын. Мен одан кийин таугүлдүктөрдөн көчүп те кеткен болатын. Негизи айтайын, менде эч кандай зат болмады. А ким энди уксастык чыгар? Мен умутуп да кетиппин. Мен Акпотанын маган ол бергенин мен ашып да көргөн жокмун. Мен аны ауылга берип жибердим. Менде полный заттардын баары кетти. Одан кийин Акпота мен сен билесиң. Мен ише ондай бартер, мартер деген нерсени унатпайм да. Сол үчүн мен өзүм сатып алып бердим. Себеби Заринанын да сүйүктүү түсү жасыл болду. Шынын айтайын, өзүм мойндойт, эн биз өтүрк айтпаймыз. Сол айта салайын деген. Энди Ернардын алдында да шынай болайык. Сенби күнү Акпота мен Шерхан экөө кол алысып, Шерхан ийилип туруп кешимин сурап, Акпота кеширип, остан кийин бири-бири жайлы мүлдө такырып козгонмайтын болуп келиштик. Солай го, я? Осы мен бүкүл жооп алган чармыз, Ернар мырза. Көңүлүңүз орнуна түссүн, энди таныстыкты күчөйтсек дегениңиз ниет. Таныстыкка келетин болсок, жалпы жаздым энди поддержка ретинде убакыт тауып деген сыяктуу, ан жакта жүргөн кезде коңгу тимейди го. Телефонго катты мен берген жок, бирок түшүндүм да, в душе энди кыз баласы болгондон кийин катты тийди, көңүлү болуп жаткан жок. Бир рет заңдадым, алган жок, сосун желден жазып жиберген болотун. Улайм дама деген сыяктуу альбом суроо болот. Колдооңду билдирдиң? Я, колдоомду билдирдим. Бирок маган бир эки кишилер жиберди да осуну уткан кезде. И эфирге кирди Айбек мен. Күндө эфирде отурат. И мен андай жок да, менде абьюзерский не деген сыяктуу олай кетпейм. Өйткени жигит эмесмин, ишким эмесмин деген. Бирок сонун өзүнө да тааныш адамдар неагып кире берет, сүйтүп жаза берет. И бир момент болду. И бир момент болду, келип сураган экен да, Акпотага сезимиң барбы десе, билмейм, билмейм дейт. Ким ким? Айбек болсо? Айбек. Я, осында аткан официальный парақшасын кин жиберди маган. Акпотага сезимиңиз барбы? Айбек деген кезде билмейм, билмейм деп айтып атыр да. Осындай нерселер барьер болуп атыр да, ше. Енді енді ұласып келе жатқан үлкен сезімді осындай нәрселер қайтарып тастайды жалпы. Маған да сөз келеді деген сияқты. Мен бұның личный пространствосына өткім келмейді. Эфир түсіре берсін, түсірсін, бірақ андай бір кокетливо общаться ететін сияқты ма деп ойлап. Бір адаммен көбірек эфир болып және де қайта-қайта бірге прямойдан көргеннен кейін қызғанып отырсыз. Бұлай бір сөзбен айтқанда және білгіңіз келіп тұр анық. Иә, соны біліп бір жағаға шығарамын. Негізі Ернардың сөзін құптаймын, өйткені мен де TikTok желісінен болсын, Instagram желісінен болсын, мен бір түрлі видеоларға тап болады. Енді Instagram ашасың ғой, сол кезде бірден Айбек пен Ақботаның тікелей эфирде отырған видеолары қаптап кеткен. Кәдімгідей махаббат әнімен қойып қойған оның фан парақшалар, екеуі бір-біріне жауап береді. Сен үйге барғанда тікелей эфирге кіресің ба деп Айбек сұрайды, содан Ақбота білмеймін, көремін деген сияқты. Сондай бір махаббат байқалады. Енді білмеймін, менің көзіме де дәл солай көрінді. Енді білмеймін, Ернар екеумізге солай көрінсе, демек шатасып отырған жоқпыз деп ойлаймын. Айбек. Я, Ернар, қош келдің. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Кеш жарық бәріне. Айта кетсем, я, дұрыс, енді орында айтып отқан, енді біз Ақбота екеуміз бірге кіріп, енді осы жерде отырғаннан кейін бірге жүрміз. Шын айтқан кезде енді бір ондай бір қатты айтатындай ондай бір дүние деп ойламаймын бұл нәрселерді. Енді Айбек, сен өзіңнің мысалы сөйлесіп жүрген, үміт етіп жүрген бір болашаққа, арма мақсаттарыңа бір қызды қосып жүрсең, және де ол қыз тікелей эфирде бір жігітпен қайта-қайта сөйлессе, сен өзің қызғанатын ба едің? Әлде дұрысынан қабылдар мені? Жоқ, әрине қызғанамын ғой. Қызғанышы орынды. Дегенмен енді мен былай айтайыншы, Бауыржан мырза. Шында негіз Ақбота я қыз ретінде былай өзі енді мен алдында да айтқан, маған кішкене сөйлейтін сондай қылықты қыздар ұнайды деп сол типажға келеді. Қазір осы сәтте Альмира ханым Ернарға айтып кетсем. Бағана Ернар айтып отырсың ғой, сен Шерханға бір тақалдың, қазір Айбекке тақалып отырсың. Көрдің ба, осының бәрі өзі Ақботаның өзінен келіп тұр, көріп отырсың ба? Неге ол саған сыртта айтпайды, Айбек менің досым, болмаса Айбекпен осындай осындай? Көрдің бе, сен осының бәрін ақылдаспай келіп отырғанның себебі? Ол жігітше тақырып болды, мен жігітше тақалдым. Ернарға айтқанмын. Сен мен қара, мен саған қандай тонмен сөйлесіп отырмын, сен маған қандай тонмен агрессивсің? Сен қайта-қайта айтып келатсың, сол мен саған айтып отырмын. Көрдің ба, потому что сен өзің допускать етіп қоясың да, содан кейін сен удивляться етіп отырсың. Сен допускать деген туралы вообще шаймаш бауырым, мен саған айтайын бар ғой. Дұрыстап сөйлейміз, сабыр. Дима, кішкене әңгіменің иә парқына барайық. Ақботадан сұрайықшы, Ақботадан. Жоқ, мен Айбекпен дос ретінде араласамыз, жақсы сөйлесеміз.
Мен Ернарға басында айттым. Біз эфирде қатысушылар барлығымыз отқандықтан бір-бірімізбен сөйлесеміз, араласамыз. Эфирге кіремін, сен өзің до конца кіріп, до конца қарап отырасың. Ол жердегі әңгімелер не болып жатқан? Мен саған түсіндіріп жатқанда, мен ондай адам емес, мен өзіме сенімдімін деп айтқан болатынсың. Я, Альмира ханым. Жоқ, енді бәрібір көрермендер жазады, пікір қалдырады, барлығы адамның ойын бұзады ғой негізінде. Жоқ, енді Айбек жай ғана талабында қыз туралы айтты деп ойлаймын. Қазір енді Ақботаға бір Ернардан тыс сен маған ұнайсың деген әңгіме емес қой. Жай ғана талабындағы қыздар Ақботаға ұқсайды. Иә, солай десек те болады. Жақсы, иә, соны біліп алайық, әйтпесе басқаша ойлап қалып. Соны ара жігін ажыратып алайық, болмаса мен де мұнарада отқан бос орын емеспін. Мен де өз-өзімді сыйлаймын. Сол себепті. Қатысушылар Айбек, Джулия, бүгін қонаққа келген қатысушылар сөйлесін. Алия ханым. Альмира ханым, менің бір айтарым бар. Негізі ешқандай отырған алдау Ернарға да, Ақботаға да емес. Мен Тимурға айтайын деп едім қазір. Тимур бағана бір емес, екі емес Ақботаның тарапына қарай анау дедің, мынау дедің. Қыз бала ғой, ол не істеп отыр артық? Егер де ол жігіттерге ұнаса, ол кінәлі емес қой. Сен айналдырып кеп Ақботаға тіреп отырсың, аузын фильтровать етіп ал деп. Артық іштеңе айтып атқан жоқ ол қыз. Ана грани не переходит деген бар емес па? Ер жігіт, хорошо, ер жігіт шамына тисе, неге ол қыз ол жауап бермеу керек? Сендер ер жігіт болып, осы жерде әшейінде біз жігітпіз деп көкіректеріңді қағасыңдар ғой. Сондай кезде сендер неге қызды қорғамайсыңдар? Неге жабылып отырсыңдар бәрің Ақботаға? Мен түсінбесімді. Алия ханым, мен қазір тыңдаңызшы, мен фильтровать етіп, жоқ, Тимур, сен фильтровать етіп ал деп бағын бер айт, бір айттың. Одан Ерасыл айтты. Ақботаға жабылып отырсың да байқап отырсың. Неге сендер жақтамайсыңдар? Жоқ, Алия ханым, мен артық не айттым? Мен қазір Данным Үмет айтқаным, Ботаның өзінен стоп қойып тастамай ма бәрі жігіттерге? Менің қазір дәл қазір сөйлесіп жүрген жігіт ер азаматым бар деп. Просто мен соған сәл жынданып отырмын. Жоқ, мен айтып өз... Жоқ, айта саласың қазір. Просто Ботаның өзінен айта салу керек еді. Просто TikTok түсіреміз, бірдеңе түсіреміз, неяқты бірге ойнап күлеміз. Сол кезде айту керек еді Бота. Жігіттер, қойыңдар, менің қазір Ернарым бар сөйлесіп отқан. Мен соны Ернарға жеткізіп отырмын. Бауырым, неяқты соны бәрін шешіп алмадың деп. Осы жерде бірнәрсе айтып жіберейінші, иә, Тимур, сенің өзің қыз жай күліп қалғанға өзің повод берді екен деп өзің де қадам жасағансың. Қара, әр қыз күлді екен деп ыржыңдап жырындап мына жақта жігіттер сезімдерін білдіре беруді тоқтатыңыздар. Және де Айбекке айтарым, өйстіп үміткер келіп жақсы әңгімелер басталған кезде, иә, менің вкусымдағы қыз деп жігітке арам ой салудың вообще қажеті жоқ. Одан кейін айтатыным, Ернар, қош келдіңіз. Енді дұрыс, қыз баланы қорғау керек, иә. Мына жерде отырған кейбір еркек балалары бар, қыздың абыройын бір сәтте болмайтын дүниелерімен түсіріп тастайтындар бар да. Оның қасына қарағанда сіз молодец. Әлі таныстықта жүрген қызыңыз болса да, барлық жаңағы көмегіңізді беріп, поддержкаңызды беріп жатқаныңызға мен қуаныштымын. Енді мен примерно түсініп тұрсыз да, мен эфирде болған жоқпын, бірақ кішігірім жайттар болып қалған екен да. Кішкентай баланың балабақшаның тірліктерін істеп жатқан балаларымыз бар екен. Соған мен іште, мен кәдімгідей қарным ашты сол дүниеге. Арыстан, Сержан. Айгүлік ханымға айтып кетейінші мен. Өтініш, кешірім сұраймын сіздерден. Айгүлік ханым, сіз қатты ауыр айттым деп ойлап отқан жоқсыз ба? Сіз білмейсіз ғой мен Арина мен қандай қарым қатынастамын, қалай сөйлесеміз, бір ырбиғанына күлген. Тыныш, мен айтып болайын, мен сізді перебивать еткен жоқпын ғой, мен сізді тыңдадым, жасыңыз сыйладым, үлкен болсаңыз енді үлкен шығарсыз, но менде қазір өзім орын бар шығар айтып өтетін. Бір күлгеніне бола сен бірдеңең жасадың, мен зато сразу жасадым, түсінесің, мен бұл жерден отқаным жоқ, бүйтіп мен өзі басында жоқ жоқ деп жүргеннен кейін, как я понял то, что Арина маған ұнайды, мен сразу әрекетін жасадым. Сіз оны білмей, бізді жас жасыңдар деп жерге ұрғаныңызды қойыңыз. Көрдіңіз бе, қазір өзіңіз дұрыс деп тұрып. Жоқ, сен мен дұрыс түсінбедің, қара. Мысалы, Бота күліп ойнап жүреді, болды. Бота күліп ойнап жүр екен деп, бүкіл жігіттер соған жармаса кетіп, маған повод беріп жатыр екен деген сөз емес қой. Мысалы, саған да Арина күліп қарады, ол сені жақсы көремін деген сөз емес қой. Сол сияқты айтып жатырмын мен. Дұрысынан түсініңіздер. Иә, жалпы мен айтып кетейінші, жаңа Алия ханым да айтып отыр ғой, сендер Ботаны жерге түсіріп жатсыңдар, не үшін Ботаға атылып жатсыңдар деген сияқты. Біз Ботаға атылып жатқан жоқпыз. Мен Ернарға прямой өзімнің пікірімді айтып жатырмын да, ал Ботанікі мен дұрыс емес деп айтпаймын. Ботанікі дұрыс, Шерханның істеген мен де құптамаймын. Және де жаңа Айбек пен Ботаның тақырыбы шығып жатыр ғой, иә. Мен Айбектің жанында жүрмін, иә, өзі де былай-былай айтады негізі. Айбекте шынымен де бір нәрсе бар сияқты. Бірақ оған шынымен де жоқ, мен сөзімді аяқтап алайын. Оған Ботаның өзі де кетер емес сияқты, Альмира ханым, мен шын айтам. Осы жерде айтып кетсем бола ма? Қатысушылар, мен осы жерде
Осы жерде балдардың екіжүзділігіне таң қалып отырм. Альмира ханым эфир біте салысымен жарнамада ботан арқасынан жүгіріп жүрет. Бір рет TikTok түсірейік, бір история салып беріш, прямой эфирге жалынып, бота бізбен бір кіріп шықшы деп, қазір енді отырып алып үміт беріп жүрсің деп. Тима, сен өзіңде ботамен история түсіресің. Айбек, сен өзің шақырасың. Қазір неге енді ботаны кінәлап отырсыңдар? Сезім бар деп мына жерде. Kim kınalı otur, ben kınalı oturum ba? Yok sezimim bar siyahtı dedim. O su aktı şimdi kayakta cürt. Men sezimim bar siyahtı dedim ba? Meğen menin... Yok neyif temo kas kırıpşı sezimim bar dedim. Menin oyundağı menin kalamda kız de otur. Yen de aytpaysın ba son efir sırtında. Yen de sen dosınız onu. Aybek, tuşlar, rahmet. Kürmetli görmeyen bize jarnama. Jarnamadan yine Akputa men Ernar'ın tanısıq jalgasama. Saldengeyim bilemiz. Көрмен жарнамадан оралдық. Бірден бір белгіні айта кетейік. Белгі Айбектің қолында екен. Сендей болмайды. Жазып алыңыздар. Бұл бізде екінші белгі. Я, пікір айтпаған қатысушылар, Альмира ханым мен айтайын деп отырмын да, мына жақта деген мүлдем. Осы үміткер келген кезде сезімің ашылады екен да, Айбек. Жарайды, сезімің ашылмаған күннің өзінде де менің типажымдағы қыз деген әңгіме не керек? Үміткерге деген кішкене болсын сыйластық болу керек қой. Түсінбеймін, именно үміткер келген кезде сезімің ашыла қала ма сенің? Именно үміткер келген кезде менің типажымдағы қыз деп саған ұнап қала ма Ақбота? Ақботаға бірдеме айтып кетсем бола ма? Болады. Ақбота саған айтайын дегенім енді бір ай болды ғой осы біздің жігіттермен барлығымызбен араласып жүргенің. Өткенде Ернар дұрыс айтады, ешкім сені бір қорғап ала алмады, олдар. Енді Ернар сені мысалы таныста жүрген жігітің болса да сені артынан жауабын алып отыр да, сондықтан кішкене таныстық жалғаса ма, жалғаспай ма деген сұрақ болса, ойында кішкене ойланып көруіңді өтінем де. Иә, соны ара жігін ажыратып алайық, өткен жазып жүрмін енді. Необычный кездесулер ұйымдастырып жүрмін өзім сол жағынан. Алдында загырдым шығарып енді керемет бір кездесу жасайын деген осы жексен бүгін енді ситуациялар болып қалды соның өзінде де мен жазған кезде игнор жасайды да бірақ эфирде отырады ше и Айбекке де касательно мында менің типажымда қыз сияқты ғой деп тұрып дәл андай немен айтып отырсың да енді астарын по-любому ол ақымақ адамға да түсінікті нәрсе ғой ол жоқ енді мен айта кетейін игнор жасаудың себебін да сол эфирден кейін мен өзіңіз көріп тұрсыздар бұрынғы ара қатынастан кейін мен уже ер азаматқа келгенде бір қаттырақ боламын деп шештім. Бір сынап көрейін дедім. Мен түсінемін, я игнор жасадым. Ернар, сіз менің үй жағымның адресін білесіз, студияның адресін білесіз. Мен негізі эфирден сол күні шыққанда мен біз ортадан шықтық, содан кейін 2 сағаттан кейін орын алған ситуация ғой. Мен ойладым, бір есіктің алдында күтіп тұрған шығар деген ой болды. Бірақ мен сізді таппадым. Одан соң бір 6:30-да уже сообщениелер кеп қалады шығар деп телефонымды ашып қарасам, сообщение болған жоқ. Түнге қарай хабарлама келді. Ертесі күні дальше сынап көрейін дедім, не істер екен деп. Может, келетін шығар іздеп, егер де шынымен жігіттің көңілі болса, қызды іздеп сұрайды ғой. Содан кейін бірақ сторисімді жібермейсіз, уақыт болмады дейсіз. Қалай салам, минутымен қарап отырасыз, эфирде до конца отырасыз, эфирге де келген жоқсыз. И мен ойладым, бір сіздің маған деген қызығушылығыңыз жоқ, эфирге келіп айтып отырсыз да осы әңгімелеріңізді. Жігіт болсаңыз, ер азамат болсаңыз, Шерхан да мысалға, кеше субота күні келуіңізге болатын еді бетпе-бет сөйлесуге. Енді қараңыздар түсінді. Немесе қазір далада шақырып алып сөйлесуіңізге болады азанымен да. Ал сіз кеше маған не звондаған да жоқсыз. Тек екі сообщениемен болды. Жаздым, WhatsApp-тан жаздым, Instagram-дан жаздым. Датасына қарасаңызшы, субботадан кейін ешқандай хат жоқ қой менде. Енді түсіндіріп тұрмын ғой мен. Уважительная причина. Уважительная причина мен түсініп тұрмын. Неге сіз онда Instagram әлеуметтік желіде белсенді отырасыз? Минут-минутымен сторисімді қарап отырасыз, прямойында до конца отырасыз. Ол түнде ғой Ақбота. Ол түнде. Мен айттым. Түнде болса да есігімнің алдына келуге болады ғой. Айбай. Кешіріңіз Альмира ханым. Мен өз пікірімді айта кетсем болады ма? Мына жерде біріншіден бауырым сен түсінбей отырмын. Ой, мынау да бастады. Сен түсінбей отырғаным, сен баяғыда үміткер жоқ тыңдасайшы мен айтып сайын. Сен түсінбей отырғаным, сен еркексің, үміткер болып келдің, ботаны таңдап келдің, базар жоқ ше. Бірақ істегеніңді міндет қылмасайшы,
міндетсінбейсің ше айтып атсың да сен бүйттім мен необычный сүйттім деп ше бірақ сен наздана бермей отаға шын ұнатсаң шынымен бір вниманиеңді көрсететін едің ғой өзіңнің Келдің жана бірден келесе таныстығыңды айтпайсың. Бірінші Шерханды қозған мақұл оны жауып қойдық түсіндік ше. Сен назданып осы Айбекті де қозғап атсың. Қоясыз осы мен мысалы. Әй, шаймашы сен болды қой. Не, шаймашы сен маған. Не айтып кеттің? Альмира ханым. Қашай айдалға барып кеттің сен? Жоқ, просто мен алдында таныстық екеумізде басталатын кезде мен айтқан болатын. Сөзбен емес, іспен дәлелдеңіз деп та. Сіз маған құр сөздер жаздыңыз. Ал мен іс көрген жоқпын. Альмира ханым мен айтсам бола ма? Бұл жерде мен ойлаймын, ара қатынас бір-біріне жаңағыдай күн сайын жақындай түсу керек сияқты да, бірақ бұл жерде Ақбота күн сайын Ернарды таныған сайын алшақтап баратқан сияқты, ішкі жан дүниелері екі түрлі екенін Ақбота түсініп отқан сияқты. Ақботадан сұрағым келіп тұр, Ернар мен жаңағы ішкі жан дүниелеріңіз бір-біріне сәйкес келіп тұр ма? Бір жылулық болу керек қой, күн сайын кездессеңіздер, күн сайын сөйлессеңіздер. Менің ойымша Ақбота сәл артқа тартынып жатқан сияқты. Альмира ханым, мен айтасам болады ма осы жерде? Енді Ернар бағана келіп өзінің назын айтып отыр, ананы айтып отыр. Бірақ Ернар, мен бір нәрсені түсінбей отырмын да, сен адам таңдайсың ба или қалай? Осы жерде үлкен кісілер сөйлесе, мысалы Сержан аға басқалар сөйлесе, сен кәдімгі дағын затындайсың да, өзіңнен кісілер сөйлесе, ей шаймаш, ей үйтпеш, ей бүйтпеш, зачем мұндай әңгіме айтшы? Өткен сөздің ретін біле, дұрыс сөйлейді да. Бұл бағана жоқ, саған нормальный пікірін айтып отыр. Сен кеп мына жақта өз өзіме шаймаш деген несіз, мына жақта сен эфирде отырсың, во-первых. Алан, сен мен провокацияға шақырмай қой, білесің мен сыртта да қалай қандай жерге барып қарсы. Енді жігіттер ананы айттық, мынаны айттық, бөрді Ақбота мен Ернар мырзаның әңгімесін ғана. Сіздердің пікірлеріңіз енді әрине орынды, барлықтарыңыз айтқан шығарсыз, қазір бөрді 30-ыңыздан сұрай алмаймыз. Содан Ақбота сынадың, енді сынағаннан кейін бір ой түйдің ба енді? Я жаңа айттым ғой. Мен сынақтан тек сөз ғана алдым, істі көрген жоқпын. Ақбота өтте бір жетина дейміз ғой енді, орынды негізі, бірақ былай ойланып қарасаң. Мен енді сен андай просто өзімнің көзқарасым айтып отырмын саған. Біз білесің ба, четверг күні ма қашан жолығып едік қой, сол кезде осы ситуация болмай тұрған кезде айтқанмын мен. Мен жексенбі күніне пландап қойдым, мен қалаға келемін де сені алып кетемін, жағырдым шығамыз, күшті необычный нәрсе ұйымдастырып қойдым деген кезде былай айтқан маған. Білмеймін, көрейік, менде бір қатысушылармен дедім ба, бір нәрселермен пландарым бар сияқты, соны уточнить ету керек деді. Демек өзі қашқақтап жүрді, иә? Иә. Жоқ, сіз қараңыз да, сынақ дедік, мен олжат бүйтіп, мен оның жаман жақтарымды айтып жатыр да. Бағанадан бері таныстықта осы неге айтпадыңыз, алдыңғы эфирларда неге айтпадыңыз? Сіз оны сразу бірінші кездесуде айттыңыз ғой маған. Жоқ, жоқ, не деп отқан кезде, арена ішеміз отқан кезде айттым. Екі сол кезде тағы айттым. Сол күні ертесінен шығып неге соны айтпадыңыз? Айтатын болсаңыз. Неге қазір айтып тұрсыз? Жоқ, жұма күні сол досының жағдайына кеттім деді ғой Ақбота. Альмира ханым, иә, досының жағдай қайғылы жағдай болып тұр, мен түсініп тұрмын. Бірақ Инстаграм желісінде қарайды, сторис салып үлгеріп жатыр. Қандай сторис? Қалай ол? Қандай сторис салдым? Мен жалпы сол ситуацияны салдым. Одан кейін барлық жаза берген соң дың-дың келе берді да, бізді қойып тастадым. Мен қайтадан жаздым, иә, көріп жатырмын, бірақ мен қазір осындай жағдайда отқан жоқпын. Ақбодан нені белгіледім де, айттым, мен ойымда ма деген сияқты, мен бармын деген сияқты жаздым. Бұлай мен бүйтіп бір жерде жүргенімді салған жоқпын ғой. Боташ, Боташ, менің ойымша тағы да мүмкіндік беру керек, өйткені түсіндірді ғой саған, менде осындай жағдай болып қалды. Наоборот, с пониманием. Оның алдында өзің айттың ғой, осындай үміткерлер маған жоқ, таких нету. Өзің таңдадың, өзі барлық қадамды жасап жатыр. Еще один раз мүмкіндік берсей, ешіне жамандық саған жасаған жоқ, осы жерде сені қолдап жатыр. Барлық ұлдарға қарсы шығып жатыр. Бірақ ұлдарды түсінбеймін, почему против? По факту Ернарова все сказал, почему барлық ұлдар против Ернарова, хоть понять не могу, честно. Сержаннан пікір алайықшы. Ассалаумағалейкум, саламатсыз ба Альмира ханым? Қош келдіңіздер. Күліп отырсаңыз, әдемі отырасыз. Жалпы енді Ернардың назын түсініп отырмын. Кез келген жігіт осы жерде отырған қызы туралы, болмаса танысып отырған жігіт қызы туралы біреу сондай әңгіме айтатын болса, кез келген еркек, намысы бар жігіт, ол келіп назын айтады. Сондықтан бәрің бүйтіп бір өздерің, енді Ернар сенен кіші адамдар ғой, саған сөйлеп отқандар. Кішімізде бір-біріңе бір поддержка беріп жатсыңдар ма, менің көзіме солай көрініп отыр. Бәрің бүйтіп талпы бой бір-бірінің сөзін сөйлеудің қажеті жоқ. Кез келгенің, тағы да қайталап айтамын, өзінің танысып жүрген қызын туралы бірдеңке айтылса, ол сөйлейді. Және де Боташтың да назын қазір түсініп отырмын. Сенің айтқың келіп отырғаны, иә, жағдай болды.
енді жағдай болғаннан кейін түсінікпен қарап отырсың, бірақ сенің жеткізгің келіп отырғаны түнде болса да, бір сағат болса да, жарты сағат болса да келіп, менің жағдайымды біліп, көңіл бөліп кетсе дегенді айтып отырсың ғой сен, дұрыс па? Иә. Иә. Енді Ернар оныкі де бір жағынан бар енді. Бір проценттері бар дұрыс нәрселері. Оны айтып, енді Ботаның қалай айтсам болады, Ботаның менің көзқарасымша, мен осыға дейін қатты араласпадым, Ботаның мінезі ерке қыз негізінде. Ол кішкене анандай вниманияны жақсы көретін қыз. Жаңа айтты ғой, іспен дәлелдегенді қалаймын деп. Сондықтан қазір айтамын, жігіттерге айтамын, Айбекке касательно айтамын, Ботаның еркелігін повод берумен шатастырудың қажеті жоқ. Ол поводқа жатпайды. Сондықтан кімге күліп қараса да, ойнап қараса да, бүйтіп маған бір повод бер қалып, және де бүйтіп алыстан удочка тастаудың қажеті жоқ, маған осындай қыздар ұнайды деп. Сол дұрыс сұрақ болады. Аха. Енді Сержан өте дұрыс айтып отыр, енді негізі астын сызып қоятын да нәрселер бар. Бірақ енді Ернар жалпы жаймен-жаймен көшіп жатсың ғой, Айбекке келіп тоқтадық. Жігіттер деп айтып жатсың келген кезде. Басқа ешкім жоқ па енді? Біз жоқпыз оның арасында? Жоқ, жоқ. А, все тогда. Енді былай істейік. Сержан айтып отыр ғой енді, дұрыс. Қызы деп отыр ғой енді. Бірақ бұл жерде Сержан қыз емес қой, Ақбота. Просто таныс жүр ғой екеуі. Чо там демей қойыңдаршы. Чо там дегенде мен қызы деп айттым, бірақ артынан кейін Патчеліктің таныстықта жүрген қыз деп внимание аударсаң егер. Жо, дұрыс қой. Таныстықта жүрген қыз, бірақ қызы. Сен енді таныстықта жүрген қызың туралы бірден қайтасын сөйлемейсің ба? Ау? Сен былай сөзін сөйлемейсің ба қызыңның? Жоқ, сөзін сөйлегенде мен сөйлеймін. Айтыма қалай сөйлеймін? Қалай? Ақылмен, сабырлы болып сөйлеймін. Енді горячий жігіт деп қабылдай ғой онда. Мен де мысалы. Жоқ, горячий болғанда бұл жерде қанша адам ашуланса да, мен олар сияқты болғым келмейді. Маған біреу атылса да мен спокойно сөйлеймін, ақылмен жеткізем. Иә, Арыстан, ол дұрыс шығар, ол сенің мінезің. Енді мынандай сөз бар Сержан, аңғара, қазақта. Ашу дұшпан, ақыл дос дейді, өзің білесің оны, мен үйретпей ақ қояйын саған. Бірақ Ернарға айтарым енді, жалпы енді бұл пікір, ой деп есептеу, өзің білесің ғой қалай есептесең де. Келдің де шырғанға неттің ғой енді, сен кімсің деп мынаяқта отқан жігіттер деп отырсың ғой енді. Бірақ көрдің ба сен, басын ашумен бастадыңда, қазір спокойно отырсың ғой, рас қой? Бірақ келген кезде сен сразу біреудің ситуациясына түспей ақ өзің сабырлы болып бастасаң, мысалы да, саған жарасымды болатын еді. Сол кезде сені бәрі тыңдайтын еді, сол кезде саған ешкім атылмайтын еді. Жоқ, атыла бер, соңында тұрған ештеңе жоқ. Мен болмысым сондай, солай ашумен кірдім, одан кейін шықтым, сәл-сәл өзімді бастым, кішкене енді ата анам көріп отыр деген сияқты ренжитіні бар. Кешірім сұрап қояйын, осындай кейіпте мені көріп отқан жалпы туысқандарымнан да, әкемнен де. Сосын бірден айта салайын, Ернар енді бұдан кейін әлі эфир көп қала берсе, таныстықтарын жалғасады ғой енді. Ақбота қылықты қыз, қылығымен әлі талай осындай ситуация болады. Енді кішкене анда Айбек сияқты, Айбек сен мықты бол, Ақботаның қылығына андай алданып қала берме. Вообще басқа да қатысушыларға айтамын, мықты болыңдар. Ақботаның қылығы ол магический қылық. Мысалы бағана көріндер ғой енді далада не болған, дұрыс па? Сол себепті мен оған алданбаймын да, короче. Не болды? Ау? Не болды? Просто екеуміз бір суды бөліп ішкенбіз ғой. Жоқ, Арса, мен сені түсінбеймін. Сондай ситуациялар бар. Тоқтасайшы, тыңдасай, мен тыңдадым ғой жарты сағат. Сондай ситуацияларға алданып қалмаңдар. Оның просто қыздың қылығы, ол дос ретінде істеген қылығы. Оны басқаша ретінде қабылдамаңдар. Ақбота негізі жақсы қыз, Ернар да сабырлы болған жараса деген саған негізі. Арыстан, мен айта салайын, ә, Дарина. Енді жаңа айтып отырсың ғой, Арыстан, бір суды бөліп іштік деп. Бұның да бір тигізіп кеткені сияқты енді, Ботаға үйтіп прямо астарлаудың қажеті жоқ. Артынан кейін енді әдемі жауап отырсың ғой, доспыз, достық қарым-қатынас деп. Бірақ енді сен жаңа мінез жайлы айтып отырсың, ә? Енді біз бірінші жыл таныс емеспіз. Мен сенің мінезіңді білем, сен провокацияға берілмейсің. Ол жағын плюс шығар. Бірақ бес саусақ бірдей емес. Біреу ашуланшақ келеді, тез ашу басылады. Біреу ашуланша до конца кетіп қалады. Қазір көріп отқан Мернар ашуланды, ашумен келді, бірақ қазір басылып отыр. Ол да бір плюс шығар мүмкін. Иә, Арыстан провокацияға берілмейді, бірақ провокацияға жақсы шақыратыны бар, оны барлығымыз білеміз деген сияқты. Қазір де провокацияға шақырып отыр деген сияқты. Ақбота, таныстық жалғаса ма? Ернардың да өзімнің де уақытымды алғым келмейді. Таныстық осы жерден тоқтағаны дұрыс деп ойлаймын. Ақбота, Ернар, дұрыс емес менің ойымша? Иә, сол дұрыс қой негізі. Уақытын ұстамайық бір-біріміздің деген сияқты. Негізі бүгін бір сөйлесіп көреміз ә деген, бірақ енді шешіп қойған екен. Ақбота, мүмкін бір сөйлесіп үшін менде бір шай үстінде. Альмирхан, мен алдыңғы эфирден кейін де өзіме бір мүмкіндік беріп көрдім, сөйлесіп көрейік дедім.
ештеңе шықпайды болашақта. Жарайды енді. Қинас шоғынан Ернар да түсінді, қабылдады, жігіт болып кез келген жауапқа дайын болды. Барлық жауапқа дайын болып келдік қой, жалпы ер азамат біз. Ернар, сізге көп-көп рахмет. Қызға қалай сыйластықты көрсету керектігін, жалпы қызбен қалай қарым-қатынас құру керек екенін әдемі жағынан көрсете білдіңіз. Қызды жақсы сыйлап көрсеттіңіз. Біз сізге ризамыз, сіз бізге риза болыңыз, ренжімеңіз. Біздің жігіттер тарапынан, қатысушылар тарапынан артық кетіп жатса, ренжімеңіз деген келеді. Шығарып салайық. Рахмет келгеніңізге. Жақсы. Жақсы. Ассалаумалейкум.